Мұсама. Құрметті қонақтар, келгеніңізге бәріне рахмет айтамын. Алланың бақытты болсын. Көп сөйлей алмаймын. Сөйлей алмаймын. Алып қояйық деп айтып қойды. Құрметті тойшы қауым, бүгін әулетімізде үлкен той болып жатыр. Ешкімізден көре алмай кеткен, бірақ бұл жерде үлкен той болып жатыр. Барлықтарыңызға көп көп рахмет. Осылай тойымызды көтеріп, соңына дейін болып, осы декабрьде шешілді ғой, құдағаймен кездесіп, осы күнге белгілеп, 6 ай бар деп жатыр едік. Соңында 6 күн қалған кезде бәріміз жүгірдік. Той ұзағынан болсын, той тойға ұласа берсін. Сіздерге тек бар бар жақсылық тілеймін. Артынан ерген бауырларым, бар бар жақсылық тілеймін. Тек бақытты болыңдар.